Сәлем достар, Elementary деңгейінің 5-ші сабағы және бізде бүгінгі тақырып ол present continuous. Present continuous дегеніміз ол созылыңқы осы шақ. Оны қай кезде қолданамыз? Соларды қарастырайық. Actions happening now, яғни қазір болып жатқан іс-әрекеттер. Мысалы, I am writing an email. Мен email жазып жатырмын. They are watching TV. Олар телевизор көріп жатыр. Келесі ол бізде temporary situations, яғни уақытша іс-әрекеттер. Уақытша іс-әрекеттер. She is staying with us for a week. Ол бізбен бірге бір апта қалады. Бұл жерде бір апта бойы қалады. Уақытша іс-әрекет болып тұр. Сондықтан present continuous'ты қолданамыз. Тағы бір мысал. He is working on a project this month. Ол осы айда осы жобамен жұмыс жасайды. Енді present continuous'тың формуласын қарайық. Positive form болымды түрінде бізде бірінші subject, яғни I, he, she, it, you, they. Одан кейін to be бізде ол am, is, are. Және етістікке ing жалғаймыз. Мысалы, I'm eating lunch. Мен түскі ас ішіп жатырмын. She is reading a book. Ол кітап оқып жатыр. We are doing our homework. Біз өзіміздің үй жұмысымызды істеп жатырмыз. They are playing soccer. Олар футбол ойнап жатыр. Бұл жерде енді to be бізде am, is, are қай кезде қолданады, я? Am to be'ін тек қана өзіміз жайлы айтқан кезде қолданамыз, I мен бірге. Is to be'ін жекеше түрде бір ғана адамға айтқан кезде қолданамыз. Ол бізде he, she және де it. Және де are to be'ін көпше түрде қолданамыз. Екі немесе одан көп. Ол бізде you, we және де they. Білеміз, you'дің бірнеше аудармасы бар. Ол бізде сен, сендер, сіз, сіздер. Сондықтан you тек қана көпше түрде are to be мен ғана жүреді. Бір адамға айтсаңыз да тек қана are мен жүреді. Окей. Келесі бізде negative form, яғни болымсыз түрі. Болымсыз түрінде subject, subject'тен кейін бізде to be'ға not жалғанады. Ол бізде am not, are not, немесе қысқартып aren't, немесе is not, қысқартып isn't. Және де етістікке ing жалғанады міндетті түрде. Мысалдар қарастырайық. I'm not eating lunch. Мен түскі ас ішіп жатқан жоқпын. She isn't reading a book. Ол кітап оқып жатқан жоқ. We aren't doing our homework. Біз өзіміздің үй жұмысымызды істеп жатқан жоқпыз. Және соңғы, they aren't playing soccer. Олар футбол ойнап жатқан жоқ. Okay, next one is interrogative form, яғни questions, сұраулы сөйлемдер. Сұраулы сөйлемде бізде to be subject'тың алдына шығып кетеді. Бірінші am, is, are, to be, одан кейін барып subject, және етістік. Етістікке міндетті түрде ing жалғанады. Болымды, болымсыз сұраулы формасында да. Мысал, are you eating lunch? Сен түскі асыңды ішіп жатсың ба? Сұраққа я немесе жоқ деп жауап беруге болады. Қысқа жауап, Yes, I am. Я ішіп жатырмын. Немесе No, I'm not. Жоқ. Тағы, is she reading a book? Ол кітап оқып жатыр ма? Жауабы yes, she is, я болса, немесе no, she isn't. Are you doing your homework? Сендер өздеріңнің үй жұмыстарыңды істеп жатсыңдар ма? Yes, we are. Я біз істеп жатырмыз, немесе no, we aren't. Жоқ. Тағы бір мысал. Are they playing soccer? Олар футбол ойнап жатыр ма? Yes, they are. Немесе no, they aren't. Окей, түсінікті болды деген ойдамын. Енді present continuous'тың signal words, яғни көмекші сөздеріне мән берейік. Көмекші сөздерін жаттап алу керексіздер. Олар бізде right now, дәл қазір, at the moment, осы сәтте, now, қазір, today, бүгін, this week, осы апта, немесе this month, осы ай, and etc. ары қарай жалғасып кете береді. Осыларды жаттап алыңыздар. Қазір практика жасап кетейік. Exercise number 1. Fill in the blanks. Яғни мына жерде жақшаның ішінде берілген етістіктерді ашып present continuous'тың формасына салып шығасыздар.
дұрыс формасына, иә. Мысалға, біріншісінде she, жақшаның ішінде not read a book right now. Яғни, not болып тұр, бұл болымсыз сөйлем болып тұр, иә. Ол дәл қазір кітап оқып жатқан жоқ деген сөйлем құрау керексіздер. Бізде ол present continuous'та міндетті түрде subjecттен кейін to be келеді. She'дің to be'і is, иә. She is. Not болымсыз сөйлем болып тұр. To be'дан кейін not, she isn't. И және етістікке ing жалғаймыз. She isn't reading a book right now. Ол дәл қазір кітап оқып жатқан жоқ. Дәл осылай қалған сөйлемдерді жасап шығыңыздар, және содан кейін жауаптарын тексереміз. Бізде негізі 3 жаттығу бар. Қазір осыны жасаңыздар, және қалғандарын біртіндеп көрсететін боламын. Окей, guys, бұл жаттығуды жасап болсаңыздар, келесі жаттығуға көшейік. Exercise number 2. Бұл жерде жақшаның ішінде 3 түрлі жауаптары белгіленген. Соларды қарап, қайсысы дұрыс болады, соған қойып шығасыздар. Мысалы, біріншісінде, we, біз, cooking деген тамақ пісіріп жатыр, dinner right now. Біз қазір кешкі ас пісіріп жатырмыз. Енді бұл жерде барлығы етістіктер дұрыс жазылған, тек қана to be'ді қойып шығу керек. Am's are. We'дің to be'і бізде қайсы? We'дің to be'і көпше түрде. Әрқашан біз are to be'ін қолданамыз. Яғни, we are cooking dinner right now. Бұл are cooking дұрыс болады. Қалғандарын өзіңіз қара, белгілеп жазып шығыңыздар. Окей. Жаз болсаңыздар, келесі жаттығуға көшейік. Келесі жаттығу exercise number 3. Sentence transformation. Бұл жерде present simple'да берілген сөйлемдерді present continuous'қа аударып шығамыз. Яғни, she reads a book. Ол кітап оқиды деген мысал. Енді ол кітап оқып жатыр деп present continuous'қа аударып шығасыздар. They play soccer in the park. Олар паркте футбол ойнайды. Енді дәл осында олар паркте футбол ойнап жатыр. Яғни қазір болып жатқан іс-әрекетке present continuous'қа аударып шығасыздар. Видеоны пауза қойып істеп шығыңыздар, және осыдан кейін барлық 3 жаттығудың жауаптарын тексереміз. Окей, guys, деп болды деген ойдамын. Қазір жауаптарын тексерейік. Бірінші жаттығудың жауаптары. Жауаптарын тексеріп алыңыздар. Осыдан кейін екінші жаттығудың жауаптары шығады. Және ең соңғы 3-ші жаттығудың жауаптары. Окей, guys, барлығы дұрыс болды деген ойдамын. Ал бізде бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.